Еуроодақ өрт көздерін жедел анықтап, оларды тиімді сөндіру үшін әуе флотын екі есе ұлғайтпақ. Нәтижесінде өрт сөндіру авиациясы құрамында 24 ұшақ пен 4 тікұшақ болады. Бұл жоспарды ода өкілдері жазғы орман өрті маусымына дейін жүзеге асыруды көздеп отыр. Өйткені кейінгі уақытта кәрі құрлық аумағында орман өрті тым жиілеп кеткен. Соңғы жылдары бұл өте үлкен проблемаға айналды. Рескеу бағдарламасымен көмек сұрағандар қатары кейінгі 10 жылдықтарда орташа есеппен 350% артты, дейді одақ өкілдері.